сәлем достар каналыма қош келдіңіздер бүгін қытырлаған картоп дайындаймыз ол үшін бізге тек қана картошка мен пияз ғана керек болады картошкамызды жуып шайып аршып тазалап аламыз өзіміздің қалауымша тураймыз мен бүгін жартылай дөңгелек ретінде турадым сіздер ұзынша қылып турасаңыздар да болады бір ыдысқа саламыз тұзымызды қалауымызша дәміне татып саламыз мен қызыл бұрыш қостым және қызыл паприка қостым екі түрінен араластырып бірінші сыңдырып қойып қоямыз содан кейін ғана барып пиязымызды турап майға қуырамыз ол үшін оған дейін картошкамыз тұзы қарабұрышы бұрышы сіңіп тұрады қызып тұрған майға пиязымызды қуырып аламыз да жаңағы дайын болған картошкамызды саламыз тұз салмаймыз өйткені картошкаге тұздың барлығын салып қойдық қызып тұрған прям майға картошкамыз бен пиязымызды бір қуырып аламыз да жауып қойып қоямыз бастапқы үш минут қатты отқа одан кейінгі баяу отқа 15 бес 10 он минутта дайын болады осындай қытырлатып жегіңіз келсе где то минуттай ұстайсыз жай ғана қыздырып жегіңіз келсе он минуттай ұстайсыз осылай тәрілкіңізге салып әсемдеп берсеңіз болады ас болсын